Демалысыңызды белсенді өткізіңіз келсе, Петрогорке экстрим паркі сіздер үшін. Петропавлда 2 жыл қатарынан тау-шаңғы кешені жұмыс істеп жатыр. Биыл қалалықтар уақыттарын бұл жерде өткізе алады. 20-шы ықшам ауданына келді, спорттың биік шыңын бағындыр. Научиться кататься на горных лыжах. Паркімізге әуесқойлар мен кәсіби спортшылар да келе алады. Үйренем деушілерге жаттықтырушылар да қарастырылған. Шаңғы мен сноубордтар тек брендке айналған фирмалардікі. Тау шаңғы кешені 40 метр биіктікте орналасқан. Ұзындығы 300 метрді құрап отыр. Қазіргі уақытта паркты жабдықтау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бүгінде белсенді азаматтар демалыстарын осы жерде өткізе алады. Очень здорово, мне нравится, спуск классный, особенно для нашего города. В принципе, я очень доволен, что зимой теперь можно развлекаться. Достаточно экстремальный вид спорта. В первую очередь ты испытываешь адреналин. Это очень приятно. Такие необычные ощущения. Это очень отличный склон для того, чтобы обучаться. Сюда необходимо приходить для того, чтобы обучиться именно. А потом в дальнейшем можно в другие места ездить. Кешеннің салтанатты ашылу желтоқсанның 1-і тұңғыш президент күніне жоспарланған. Мерекеде парк қалалықтар үшін нағыз мейрам орталығына айналмақ. Балалар үшін де арнайы аймақта қарастырылған.